Азық-түлік бағасын тұрақтандыру үшін құрылған ведомстволар мардымды шешімдер ұсынбай отыр. Салдарынан елімізде азық-түлік бағасы күн санап өсіп барады. Мәселен, бір жыл ішінде халық ең көп тұтынатын өнімдердің құны бірден 11,4%-ға шарықтаған. Бүгін осылай деп мәлімдеген мәжіліс депутаты Айқын Қоңыров үкіметке азық-түлік қауіпсіздігі бойынша комиссия құруды ұсынды. Қазіргі уақытта азық-түлік нарығын бақылауда ұстайтын екі министрлікте және әкімдіктерге ведомстволар бар, алайда ешқайсысынан да пайда болмай тұр. Ал тұрғындардың азық-түлік шығындары болса 54,3%-ға жеткен. Бұл әлемдегі ең нашар көрсеткіштердің бірі, дейді депутат Қоңыров. Доля расходов на продукты в бюджетах. Отбасылық бюджетке пандемиямен карантинге байланысты азаматтардың кірісін жоғалтуы ғана емес, сонымен қатар азық-түлік бағасының өсуі де кері әсер етеді. Азық-түлік нарығының тұрақтылығын Сауда министрлігі, Ауыл шаруашылық министрлігі, бәсекелестікті қорғау агенттігі мен жергілікті атқарушы органдар бақылайды. Дегенмен оларда азық-түлік инфляциясын жұмсарту жағына өту үшін жүйелі шаралар қамтылған. Мұндай тарихи рекорд біздің ел үшін ұят. Бастысы, бұл мәселе үшін ешкім жауап бермейді және жүйелі шешімдер ұсынбайды. Но слаженных